Міржақып Дулатұлы, «Ананы сүю». Кім сендерді, балалар, сүйетұғын, қуанышына қуанып, қайғына күйетұғын, түн ұйқысын төрт бөліп, кірпік қақпай, шешен байқұс дамылсыз жүретұғын? Кім сендерді, балалар, тербететін, еркелетіп, ойнатып, сергітетін, жалқау болсаң, балалар, жаман болсаң, қамқор анаң көз жасын көлдететін? Кім сағынар сендерді шетке кетсең, ғылым іздеп тез қайтпай көпке кетсең? Ұмытпа, ең кемінде жұлдыз сайын хат жазып тұр, төбесі көкке жетсін. Кім сағынар сендерді келгенше, құлындарым көзіме көрінгенше? Сендер қайтып келгенде адам болып, еш арманым болмас ер өле өлгенше.